біздерге ұсынылар электронды қызметтің сапасы қандай қарағанды облысында жергілікті атқарушы органдар осындай 178 қызмет түрін көрсетеді облыс әкімі төрағалық еткен алқалы кеңесте мемлекетті қызметтердің қолжетімділігі мен сапасын қамтамасыз ету мәселесі қозғалды биылғы жылдың жарты жылдығында қарағанды облысында тұрғындарға 9 миллионға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілген жергілікті атқарушы органдар халыққа сұраным өтініштеріне сай 178 қызмет түрін көрсетсе солардың 164 ті электронды нұсқада жетімді және бүгінгі міндет мемлекеттік қызметтер тұрғындарға қол жетімді әрі сапалы ұсынылуы тиіс за первое полугодие оказано почти 8,7 целых биылдың бірінші жарты жылында 8,7 бүтін миллионға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілді оның тоқсан бес пайызы электронды түрде ұсынылды жыл сайын электрондық мемлекеттік қызметтер үлесінің артуы байқалады мемлекеттік қызметтердің ұсынылуы сапасында мониторинг жүргізу мақсатында 104 төрт бақылау іс шарасы өткізілді осы бақылау барысында үш заңдылықты бұзушылық анықталды басқарма башысы өкініш көрай соңғы уақытта мемлекеттік қызмет көрсетуде орналар олқылықтар қатары артып отыр деді негізгі зансызықтар құжат беруде заңға сай үдеріс талаптардың сақталмауы бұл ретте кемшілікке жол бергендер приозерск және шет ауданында спорт және дене шынықтыру бөлімі теміртау мен ақтығай ауданының білім бөлімі аппараттық кеңесте әсіресе шет ауданында қызмет ұсынуда заңға қайшылық көп бұл ауданның мамандарын оқытуға жібермеуінен болуы мүмкін деген де ақпараттандыру басқармасының баш ал облыс әкімі тиісті тапсырма берді ақпараттандыру басқармасы облыстық басқармалардың басшылары қалалар мен аудандардың әкімдері мемлекеттік қызметтер көрсету сапасын тұрақты бақылауда ұстасын және де спорт басқармасы приозерск қаласының және шет ауданының әкімдері мемлекеттік қызмет көрсету кезеңінде заңнаманы және мерзімдерді бұзуға жол бермеу мәселелерін бақылауға алсын шет ауданының әкімі мемлекеттік қызметкерді қызметтерді көрсететін және бақылайтын қызметшілерді оқытуды ұйымдастыру қажет ерлан сағындықұлы бақылауға алыңыз айта кетейік азаматтарға ыңғайлы болу үшін аймағымыз бойынша бір мыңнан астам өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары ұйымдастырылған опен акимат фронт кеңселері де барлық қалалар мен аудандарда халыққа қол жетімді. Алтайда олар он жеті мың қызмет ұсыныпты мемлекеттік органдар тарапынан ашық есік күні сондай ақ ақпараттандыру мақсатында тақырыптық жәрмеңкелер де өткізіліп тұрады қызмет ұсынушы шенеуніктерді оқыту да қалыс емес дейді жыл басынан бері мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері бойынша он семинар ұйымдастырылған бақытгүл матуова шалқар алтынбеков николай шевелев бесінші арна